құрматты көрермен, эфирде қайырлы таң Ақтөбе ақпараттық сазды бағдарламасы. Күндеріңізге сәттілік тілейміз. Биыл 11-13 сәуірде Ақтөбе қаласының 155 жылдығын және Ғазиза Жұбанова атындағы Ақтөбе облыстық филармониясының 80 жылдығын мерекелеу аясында алтын камертон хор дирижерларының Базарғали Жаманбаев атындағы бірінші республикалық ашық байқау өткен болатын. Аталмыш байқауда көрермен көзайымына айналып үлгеріп және гран-при жеңіп алған Ғазиза Жұбанова атындағы Ақтөбе облыстық филармониясының қазақ камералық хорының дирижері Мәди Әбішев бүгін бізде қонақта. Ендеше қош келдіңіз. Өзіңізбен сүбелі сұхбатымызды бастайық. Көңіл күйіңіз қалай? Ассаламу алейкум. Бәрі жақсы. Рахмет көп-көп. Арнайы уақытыңызды бөліп келіп жатқаныңыз үшін ризашылығымызды білдіреміз. Студиямыздың төрінде көргенімізге қуаныштымыз, Мәди мырза. Енді аталмыш байқау туралы кішігірім өзім ақпараттандырып өттім, тілге тиек еттім, өтті деген сияқты. Бірақ қандай деңгейде өтті? Және жүлделі орныңызбен сізді шын жүректен құттықтаймыз. Аталмыш байқауға өзіңіздің берер бағаңыз болса. Көп-көп рахмет. Біздің мына конкурс 11 мен өзіңіз айттыңыз ғой, 13 аралығында өтті. Өте жоғары деңгейде болды. Өткені бұл бізде бірінші рет болып жатыр. Барлық қатысушылар алғаш рет ұйымдастырылып жатыр. Өте жоғары деңгейде болды. Біріншіден біздің Ақтөбе облысының әкімдігіне көп-көп рахметімді айтқым келеді. Және содан кейін біздің филармонияның ұжымына, әкімдігіне және де біздің көркемдік жетекші Мербол Оразбекұлы Қоспановқа үлкен алғысымды білдіргім келеді. Өйткені осы мына конкурс басталады дегеннен бастап жүгіріп, барлық ұйымдастырып, ол өте оңай емес дүние негізі. Барлық қатысушылар тегін келді. Жататын жері бар, тамағы бар, барлығын біздің қала ұйымдастырып төлеп берді. Енді жалпы қазақ камералық хорының республикалық деңгейде алдыңғы қатарлы хор екенін білеміз. Бұған дейін де сіздер ерекше концерттер өткізген едіңіздер, иә? Хорым жаз деген секілді түрлі бағытта. Жалпы хор жұмысымен таныстырып өтсеңіз өзіңіз. Біздің хор өзіңіз білесіздер, сіздер Инстаграм желісінен көрген болатын шығарсыздар. Біз есіңізде ма, мына аэропортта нені орындадық? Көрдік, ол туралы бағдарламамызға да келіп шақырған болатынбыз. Содан кейін өте біздің сұраныс дейді ғой, бізге өте көп болды. Біздің хор жыл сайын, сізге өтірік айтпайын, 100-ден аса концерт береді. Ол мектептерде және де өзімізде болатын филармонияда, тағы да басқа аудандарда концерттер береміз. Дайындық күнде жүріп жатыр. Сол жақта қайнап жатырмыз. Иә, енді аталмыш байқау бойынша енді биыл алғаш рет ұйымдастырылып отыр дедіңіз. Бас жүлдені өзіңіз жеңіп алдыңыз. Ал жалпы дирижер болып жүргендегі сіздің еңбек өтіліңіз қанша? Және бұл байқау дәстүрлі түрде жыл сайын жалғасын таба ма деген сұрақ? Мен жалпы өзім музыкада 7 жасымнан. 7 жасыңыздан? Иә, музыкада музыкалық мектепке барғанмын. Біздің жалпы семья жайлы айта кететін болсақ, жанұямыз біз бәрі музыканттар. Әкем мұғалім вокалдан сабақ береді, анам баяннан сабақ береді. Мына біздің гуманитарлық колледжде және де ағам да музыкада, інім де музыкада, бәріміз әйелдеріміз де бәрі де музыкада. Сол себепті біз музыкада 7 жасынан бастап, және де 2006 жылы біздің Ахмет Жұбанов атындағы Ақтөбе музыкалық колледжіне осы дирижерлау мамандығына түстім. Содан кейін 2010 жылы тәмамдап Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясына түстім. Осы Базарғали Әжиұлы Жаманбаев класына. Содан кейін сол жақты бітіріп, 2014 пен 2016 жылдың аралығында магистратураға қабылданып, сол жақты бітірдім және де сол консерваторияда жұмысымды атқардым. Содан кейін 2016 жылы осы біздің филармонияға қазақ камералық хорының әртісі ретінде қабылданды. Отбасы мүшелеріңізбен бірге өнер жерде бой көрсетіп жүрген адамдар екенсіздер ғой. Міне, ел іші өнер кейінші деген нағыз осы болса керек. Енді бүгінгі тақырымызға турасынан тұздық болып отырған жайыңыз бар. Ары қарай шығармашылығыңыз өркендей берсін деген назарыма тілегімізді білдіргіміз келеді. Бұл енді сіздің қатысып жатқан республикалық деңгейдегі алғашқы байқауыңыз емес шығар деп ойлаймын. Әлде алғашқысы ма? Жалпы біз бұндай конкурстар бізде өте аз өтеді негізі. Сөз шыны керек. Біз консерватория қабырғасында осындай қарау олимпиада болатын еді. Сол кезде қатысқанмын 2 жыл қатарынан. Бірінші жылы бірінші курста 3-ші орынға ие болдым. Сосын келесі жылы 2-ші курста 1-ші орынды алған болатын. Және бізде дегенде тек өңірімізде ғана емес, жалпы еліміз бойынша көңіл көп бөлінбейді десем де болады. Және де бұл республикалық емес, халықаралық болып есептеледі. Өйткені бізге Әзербайжаннан және де көршіміз жатқан Ресейден қонақтарымыз келіп өнерлерін көрсеткен болатын.
Енді мына жерде көріп отырмыз, иә, бас жүлде иеленген және ақшалай сыйлық табысталған екен. Жалпы бұған дейінгі байқауларда осындай ақшалай сыйлықтармен жүргізілді ме жалпы, әлде бірең-сараң ба? Ондай сөз үшін бірең-сараң. Енді мен өтірік айтпай қояйын, барлық әріптестер мен түсінер. Біздің Ақтөбе сияқты сөздің шыны керек. Осындай конкурстарда ұйымдастыру өте қиын болады, басқа өңірлерге. Барлығы келіп таңқалып кетіп жатыр негізі. Бізде қазір хордың жұмысы қарыштап дамып тұр деп айтуымызға болады. Қоғамда лайықты өзінің орнын алып келіп жатыр. Ал дирижерлары қоғамда өзінің лайықты орнын алып жатыр ма? Негізі кез келген сала, кез келген қызмет адам болсын, қоғамда лайықты бір орны болу керек. Бірақ оның ішінде кейбіреулеріне енді көңіл аз бөлініп жата ма, сондықтан бір орнын жоғалтып алып жатады, сондықтан сұраныс болмай жатады. Сәйкесінше сол маман иелері бір өшіп қалып жатады деген сияқты. Сұраныс бар. Негізі қазір әрбір музыкалық мектептерде, я даже біздің мектептерде кәдімгі білім беретін ол жақта хорлар ашылып жатыр. Факультатив ретінде сол жаққа дирижерлік мамандар өте керек. Негізі жалпы біздің мамандықты бітіріп алсаң, егер жақсы жұмыс жасаймын деген адамға жұмыс өте көп. Ал қазіргі қоғамда жалпы халықтың классикалық музыкаға деген қызығушылығы тыңдармандардың қандай? Шынды айтсам, осы уақытқа дейін көңілі ондай қатты бұрмады. Біздің Алматы мегаполистерді алғанда, Астанада ол жақта әрине оперный театрлар болсын, ол жақта адам лық толы, концерттерге өте көп барады. Ал біздің менталитет енді-енді сол классикаға бет бұрып келіп жатыр деп айтамын. Енді біздің жоғалғанымыз табылып жатыр, сөнгеніміз қайта жанып жатыр деп қуанып жатамыз ғой расында. Бірақ десе де қазір кез келген өнерді, оның ішінде әсіресе мына хорды және хорды бағыштап белгілі бір бағытпен жүргізіп отыратын дирижерлардың жұмысы көп бір еленбей қалып жататын сияқты, және халық оны бір эмоциямен қабылдап кетіп жатпай ма? Мысалы аэропортта сіздердің өткен жолы бір ән айтқандарыңыз бар ғой, Алматы түні әнін айттыңыздар, қателеспесем. Одан кейін жаңа сіздерге сұраныс көп болды дегенде айта қалдыңыз. Бірақ бізде қазір әлеуметтік желілерде жалпылама бір тенденция жүріп жатқан сияқты. Хор болып, яке адам көп болып айтатын болса, ол бір ерекше эмоцияны сыйлайды. Себебі халық сахнада тек қана бір ғана әншінің ән айтуынан жалыққан сияқты. Сондықтан көп адамды көргісі келеді. Бірақ ол тек қана эмоциямен қабылданып кетіп жатқан жоқ па? Жоқ, ол эмоция емес. Мерекелердің шеңберінде ғана деген сияқты. Жоқ, енді визуалды түрде қарағанда да мысалы бір адамның көрі 4-5 адам, я 10 адам, одан да көп айтқан адам ба, қараған мысалы жақсырақ деп ойлаймын өзім. Бір жағынан дауыстардың үндестігі, бір дауыстан көрі 3 дауыс, 4 дауыс, 5 дауыс. Біздің хор, егер біздің концертке келсеңіздер, сіздер оны көретінен тыңдайтыныңыздер. Бізде шығармаларда кейде 8 дауысқа бөлінген шығармаларда бар, 7 дауысқа, 6 дауысқа, құлаққа ол мүлдем басқаша, орысша айтқанда эффект дейді ғой, сондай береді негізі. Жалпы енді өзіңізге хормейстер ретінде артылатын жүк көп, иә? Енді міндет, жалпы осы бір оркестрді, хорды басқарудағы өзіңіздің жауапкершілік жұмысыңыз туралы айта өтсеңіз. Жауапкершілік көп. Бірнеше адамды бірге, бір бақытта деген секілді. Әрине ол мен қиын деп айта алмаймын негізі. Егер жұмыс жасаймын, жұмыс істей алатын адамға. Біздің жалпы коллектив өте сондай орысша айтқанда дружный дейді ғой, ешқандай да қиындық жоқ. Ұйымшыл жұмысымыз қалай, Аллаға шүкір, оқыдық, тоқыдық, соны қазір тек жұмыс жасап келе жатырмыз сонымен. Ешқандай қиындық жоқ мүлдем. Иә, көпшілігі негізі бұл термин сөздерді түсінбей жатады. Мысалы дирижер болсын, хормейстер болсын, бұлардың бір бірінен айырмашылығы қандай? Және дирижерлардың да жұмысын қарапайым халық көбіне түсіне бермейді. Қолдарына тек таяқшаны ұстап алып, қолдарын бетіп сермеп тұрғаннан кейін деген сияқты. Өте оңай жұмыс қой деп, не істеп жатырсыздар деген сияқты. Бірақ ара жігін ажыратып алайықшы, дирижердің, хормейстердің концерттегі басты рөлі қандай? Хормейстерден бастайық бірінші, сосын дирижерге тоқталып кетеміз. Хормейстер мына бізге шығарма беріледі ғой. Иә. Сол шығарманы жаттап, класта, орысша айтқанда черновая работа дейді бізде. Бүткіл партияларын жаттап, сосын соның бәрін қосып, концертке дайындаймыз. Ал дирижер я көркемдік жетекші болсын, сол концерттің алдында сол хормен дайындалып, сол нәрсені халыққа ұсынады. Дайын продуктты.
Ал хормейстер сонда орындалатын туындыны да таңдайды, э? Жоқ, ол көркемдік жетекшімен бірге қосыла отырып таңдайды. Негізі бұл жерде хормейстердің ғана жұмыс емес, дирижердің өзі де келіп жұмыс жасайды негізі. Сол бір атқарған бір жұмыс қой бәрі де. Хормейстер, мысалы, дирижердің басқа да мысалы жұмыстары бар ғой. Жаңа айтып жатырмын, біздің дирижер Мирбол Қосанов өзінің мына организаторский жұмыспен жүргенде біз қасымда тағы әріптесім бар, Лайла Сәлімжанова. Сол кісімен қосыла отырып, жұмысты атқарамыз. Ал концерттің барысында сол дирижер, сол шығарманы. Отбасы мүшелерде жиі айтады деп айтып жатырсыз ғой, жұмысыңыз не деген сияқты. Осы мамандықты таңдауыңызға не себеп болды? Негізі ең бірінші әкем мен анам деп айтсам болады. Өткені осы музыкаға, музыканы сүйуге бірден бір себепші болған менің әке шешем. Өздері өткені өлең айтты, талайға отырыстарда, анам баян өнет, үйде әкем өлең айтады. Соны тыңдап, мен қызықтым. Қазіргі таңда енді қандай туындыларды орындайсыздар? Біздің коллективте, біздің қазақ-қалмен қолында 300-ден асам, шатыспасам 400-ге таман шығармалар бар. Оның ішінде қазақша, италянша, ұйғырша, әрбір тілде бар. Латын тілінде шығармалар өте көп. Қазіргі таңда бірақ біздің бетбұрыс, біздің Ақтөбе өңірінің композиторларының шығармаларын жарыққа шығару. Енді бізде жиі айтып жатады ғой, то, что новое, это хорошо забыто старое дейтін сияқты. Жаңа нәрселердің барлығы бір жақсы ұмытылып кеткен ескі нәрселер деп. Біз байқасақ, мына өркениеті дамыған Еуропа елдерінің басым көпшілігінде қазір газетке деген сұраныс көп. Тура сол сияқты хорға деген сұраныс өте-өте жоғары. Дирижерлердің да өзінің қоғамда лайықты орны бар. Хормейстерлер, біз мына елемей қалып жүрген сала мамандары ол жақта өте лауазымды тұлғалар болып есептеледі екен. Ол енді ең біріншіден мемлекет тарапынан қолдауды айтуға болады, екіншіден халықтың қызығушылығы. Халық өнерге қызыққан кезде ғана ол өнерді дәріптеп жүрген адамдар қоғамда лайықты орнын ала алады негізі. Тура сол сияқты біз қазір халықтың қызығушылығын классика өнеріне арттыруымыз үшін не істеуіміз керек? Аталмыш салада қызмет етіп жүрген маман ретінде не айтар едіңіз? Қандай да бір субъективті пікіріңіз, мүмкін ұсынысыңыз деген сияқты? Ең біріншіден біздің концерттер қазір болып жатыр негізі. Қазіргі тілмен айтқанда жақсы реклама керек. Жақсы реклама ең бірінші нәрсе. Маркетинг жақсы болу керек. Әлбетте, әлбетте, ол маркетингсіз никуда негізі. Сондықтан жақсы реклама беріп, жақсы дүниелер дайындап, классикаға бетбұрыс жайлап жүріп болып келеді негізі. Мен ойлаймын, осы 1-2 жыл демейін, осы 5 жылдың көлемінде біздің халық уже толыққанды классикалық әуендерді, музыкаларды тыңдауға бет бұрады деп ойлаймын. Толыққанды. Мен енді өз сөзімді мана айтып өттім ғой, хорым жасында бақта концерт өткізген едіңіздер. Ал алдағы уақытта жоспарда қандай бақта концерттер өткізу жоспарда бар? Біздің негізі біздің көркемдік жетекші өте-өте сондай креативті маман, өздеріңіз де білетін шығарсыздар. Сол себепті біз, мен даже білмеймін не болатынды, біз хорым жазып бердік, біз билеп те айттық негізі, бірақ өте қиын болды демеймін, ыңғайсыз да болды. Әйтеуір барымыз салып жатырмыз дейсіз. Салып жатырмыз халықтың көңіліне шығу үшін. Қазір біз өзіңіз білесіз, халықты таңғалдыру өте қиын. Өте қиын, иә. Өйткені қазір интернет желісі бар, олар уже көріп қойған, біліп қойған. Сол себепті біз таңғалдырудан жалықпаймыз деп ойлаймыз. Жаңа дүниелер жасаймыз, бұйырса коллаборациялар болсын, мүмкін болашақта басқа да әртістермен мюзикл ма, әлде білмеймін, ол бірақ негізі пландарда бар, бұйырса. Ал өркениетті елге айналу үшін және өркениетімізді сақтап қалу үшін өнеріміз өшпеу керек дейсіз. Рахмет, Мәди мырза, ендеше бағдарламамызға келіп сұхбат бергеніңізге ризашылығымызды білдіреміз. Жұмысыңызға шығармашылық табыс тілейміз және дәл осындай додаларда, байқауларда жүлделерге жете беріңіз.